Ақмола өңірінің мәдениет қайраткерлері рухани жаңғыру бағдарламасы кенеттен пайда болған дүние емес екен алға тартуда. Оған тәуелсіздікпен жүріп өткен 25 жылдық жол әкелген. Рухани жаңғыру бағдарламасы елді алға жылжытып қана қоймай, өткен мен болашақ сабақтастығын қамтамасыз етпек. Ол үшін 100 жаңа есім жобасы қолға алынуда. Сондай-ақ елбасы латын әліпбиіне көшу қажеттілігін де баса назарға алып отыр. Президент акцентирует внимание на этом, что... Елбасы түсіндіру жұмыстарының сапалы әрі сауатты түрде жүргізілуіне көңіл аударуда. Өйткені көбісі әліпбиді өзгертіп жатыр деп ойлауда. Шын мәнінде біз аллитерацияны өзгертудеміз. Мәселен, ұялы телефоннан терген хабарламаны біз ағылшын әріптерімен жазсақ жеңіл оқылады. Сондықтан қарапайым түрде халыққа түсіндіру қажет. Қазақстанда өнер, мәдениет пен киелі жерлері қайта жаңартылмақ. Рухани жаңғыру бағдарламасы шеңберінде облыстық мәдениет басқармасымен 60-қа жуық жоба іске асырылды. Бұл шараларда Ақмола облыстық тарихи өлкетану мұражайда белсене атсалысуда. Музей также нацелен. Мұнымен қоса мұражайымыз тағы 2-3 жобаны өз мойнына алған. Киелі жерлер географиясына келер болсақ, бұл тақырыпты бізде ғылыми бөлімнің жетекшісі Бибігүл Сәдуақас айналысып келеді. Ол Абылайхан ордасын зерттеуде 2018 жылы ғалым археологтардың жетекшілігімен қазба жұмыстары басталатын болады. Бұл жоба Қазақстанның киелі жерлеріне енгізілмек. Ақмола облысы киелі жерлері географиясының картасына енгізілген жобалардың қатарына жазушы Ильяс Есенберлиннің атымен байланыстырылған Атбасар қаласындағы нысандар кешен алынған. Айгүл Бекетқызы, Әсел Тұрар, Арман Балберген, Василий Вережников, Көкше ақпарат.